Әке көрген оқ жонар, бүгінде ел қорғау үстін жеке өзінің ғана емес, отбасының өмірлік миссиясы еткен қайсар жандар бар. Солардың бірі Сандыбаевтар жанұясы. Әулеттің отағасы Жиентай Сандыбаев кезінде МиГ жойғыш ұшақтарын тізгіндеп, әскери авиация саласында қажырлы еңбек еткен. Қазір әкенің ісін ұлы жалғастырып келеді. Өнегелесті өсіп келе жатқан немерелері де жалғастырмақ ойда. Патриот ұлдарды тәрбиелеп отырған әке жайлы толығырақ бейнематериалда. Сандыбаев Жиентай Ибрагимович, номер, награжден медалью за боевые заслуги, указом президиума Верховного Совета СССР. Кезінде КСРО-нан, кейін тәуелсіз Қазақстанның әскери авиациясында еңбек еткен Жиентай Сандыбаев қазір отставкадағы генерал. Бұл салаға ғұмырының 30 жылға жуық уақытын жұмсаған. Қарапайым курсанттан бастап, әуе қорғаныс күштері бас қолбасшысының орынбасары лауазымына дейін жеткен. Түрлі типтегі жойғыш ұшақтарды тізгіндеген ардагердің жалпы ұшу уақыты 1800 сағаттан асады. Тіпті қызмет барысында штаттан тыс жағдайға тап болып, бел омыртқасын сындырып, ауыр операциядан да өткен. В 2000 году 2000 жылы ұшу тапсырмасын орындау барысында ұшақ кенеттен істен шығып қалды. Штаттан тыс жағдай шамамен 15-20 метр биіктікте болды. Әуе кемесі жылдам жерге қарай құлдилай бастады. Сондықтан катапультаны қосып ұшақтан секірдік. Биіктік аз болғандықтан парашюттар дұрыс ашылып үлгермеді. Салдарынан ауыр жарақаттар алдым. Операция жасалып омыртқаның бір бөлігін алып тастады. Қабырға мен аяғым сынды. Жарты жылдан кейін қайта қатарға оралдым. Жиентай Сандыбаевтың бұл жарақаттары оның ұлы Тимурдың кейін әскери ұшқыш болу арманына да кедергі болды. Жардың ауыр жарақаттарын көрген зайыбы бауыр еті баласы үшін қаттылаңдап, өзге мамандыққа оқуға жіберген. Дегенмен отандық қорғап, елге қызмет етем деген бала арманы Тимур Сандыбаевтың бойында күштірек болды. Қазір ол әскери көлікті ұшақтарды сәтті басқарып жүр. Подполковник дәрежесіне дейін де жеткен. Родители были против. Менің әскери ұшқыш болуыма атанам қарсы болғандықтан халықаралық қатынастар мамандығына оқып шықтым. Бірақ қосымша мемлекеттік авиациялық орталықта да білім алып жүрдім. Ұшақ басқару менің ісім екенін сол сәтте түсіндім. Кейін орталықта нұсқаушы болып қызмет еттім. Содан соң еліміздің қарулы күштері қатарын өтіп, әскери ұшқыш атандым. Сандыбаевтар әулетінің үшінші буыны да әскери ұшқыш атануы мүмкін. Қазір Тимурдың Ибрагим мен Таир есімді екі ұлы өсіп келеді. Кенжесі әке жолын жалғастыруды армандайды. Мне нравится все такое экстремальное. Маған бұл экстремалды мамандық қатты ұнайды. Ата мен әкем өзінің басынан өткен оқиғаларын еске алып айтқан кезде қызығып тыңдаймын. Болашақта ұшқыш болғым келеді. Әке көрген оқ жонар, ел қорғау ісінде өнегелі ұрпақ тәрбиелеп жүрген Сандыбаевтар әулеті бүгінде көпке үлгі. Бұнда әулеттің үлкені Жиентай Сандыбаевтың еңбегі орасан зор. Риашони 24 кезет.